Елімізде грант конкурсына өтініш қабылдау басталғалы талапкерлерден 100 мың өтініш түсті. Олардың көбі Алматы, Астана және Шымкенттегі жоғары оқу орындарына тапсырылған. Атап айтсақ, Алматыда 38 мың, Астанада 20 мың, ал Шымкентте 6 мың түлек оқуға ниет білдірген. Талапкерлердің көбі педагогикалық ғылымдар, инженерлік өңдеу және құрылыс салалары, ақпараттық-коммуникациялық технологиялар мамандықтарын таңдаған. Жалпы биыл 112 мың грант бөлінген, оның 20% су тасқынан зардап шеккен өңірлердің талапкерлеріне берілмек. Айта кетсе, грантқа өтініш қабылдау ертең аяқталады.